Армысыздар, ардақты ағайын, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар. Сіздермен бірге студияда Бердімұрат Баймұқан. Алдымен кезек аңдатпада. Қасым Жомарт Тоқаев солтүстік Қазақстан облысына жұмыс сапарымен келіп кетті. Ел президенті өңірдің даму қарқынына қандай баға берді? Антына берік, ісіне адал. Полиция қызметіне 35 жыл еңбегі сіңген жерлестіміздің құрметіне мемориалдық тақта ашылды. Өмірі өнермен өрілген жұптың отбасы құрғанына 20 жыл толады. Бақытты жанұя болудың сыры неде? Кеше ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев солтүстік Қазақстан облысына іссапармен келіп кетті. Өңірге мемлекет басшысы дәстүрге сай орақ науқанының нағыз қызған шағында атпасын бұрды. Осы орайда президент алқап басында тындырылып жатқан шаруамен танысып, тұрғындармен жүздесті. Қасым Жомарт Тоқаев өңірдің даму қарқынына қандай баға берді? Келесі сюжеттен білесіздер. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев ең алдымен Абижер шаруашылығының алқабына барып, күзгі жиым-терім жұмыстарымен танысты. Биыл солтүстік Қазақстан облысы 4 миллион гектардан аса жерге тұқым сіңірген болатын. Жыла ауа-райын пайдаланып, диқандар орақ науқанына білек сыбана кірісіп кеткен. Олар жердің берген ырыздығын шашпай-төкпей жинап алу үшін тырысып бағуда. Жаз ыстық, жауын-шашын аз болды, сол себепті аграрийлер әр гектардан 14 центнер дән алуда. Бүгінде астықтың 75% қамбаға құйылған. Абижер шаруашылығы гектарына 25 центнерден астық алып отыр. Бұл солтүстік Қазақстан облысы бойынша ең жоғары көрсеткіш. Былтырғы статистика 27 центнерді құраған екен. Мамандардың айтуынша, олар мұндай нәтижеге минералды тыңайтқыш себудің арқасында қол жеткізіп отырмыз дейді. Слушая ваше послание, когда вы говорите о том, что в 2,5 раза производительность труда повысить, вот мы как бы этим занимаемся уже сегодня, для того, чтобы с каждого гектара получать максимум дохода и при этом увеличивать производительность труда. В этом году, спасибо, похоже, будет хороший урожай. Сейчас главное собрать все, что мы имеем на полях. Масличные культуры очень важны тоже, особенно с точки зрения экспорта. У нас большой рынок, китайский рынок, который высоко оценивает масличную культуру Казахстана. Полагаю, что здесь очень большие возможности. Будем помогать. Естественно, Северно-Казахстанская область занимает очень важное место в экономике нашей страны. Сейчас вот только что Аким доложил о перспективах развития обрабатывающих отраслей, предприятий, инвестиционные проекты. Я думаю, что перспективы в области в целом очень хорошие. Серіктестік басшысы техниканы жыл сайын жаңартып тұруға тырысамыз дейді. Қазір алқапта немістің класс маркалы комбайндары жүйткіп жүр. Класс әлемдегі ең ірі ауыл шаруашылығы техникасын шығаратын кәсіпорындардың бірі. Астықты өлкеге мұндай алдыңғы қатарлы ұйыммен тығыз әріптестік орнатқан өте тиімді. Осыған орай биыл Петропавлда аталған техниканы жинайтын зауыттың құрылысы жүріп жатыр. Алдағы уақытта жергілікті диқандар неміс тракторларын өз өңірімізден 50% арзан бағаға сатып ала алады. Хотел именно вам большое спасибо сказать непосредственно вашей инициативе и ваша встреча с госпожей Класс Мюльхойзер дало нам, что мы смогли убедить все-таки пойти на этот шаг. Недавно мы подписали соглашение о промсборке. Это дает те рамки, в которых мы можем работать. Вот непосредственно Акимат Северо-Казахстанской области очень сильно нам помогает. Сейчас уже выделили здание, где ведется реконструкция. Надеемся на следующий год уже по плану так, что откроем этот завод. И хотели бы вас видеть на открытии этого завода. Да, я думаю, что я должен приехать. И только что мы говорили, у нас очень хорошие контакты с руководством этой компании. В Берлине я с ними встречался. И в целом с немецкими компаниями мы будем наращивать сотрудничество в самых разных направлениях. Агроөнеркәсіптік кешенге келетін болсақ, солтүстік қазақстандықтар бүгінде сүтті бағытқа екпін берген. Жоспар бойынша өңірде жыл сайын 15 сүт тауарлы ферма іске қосылатын болады. Қазіргі күні олардың біреуі Чапаева селосында салынып жатыр. Кешен 720 басқа арналады. Президент өз жолдауында еңбек өнімділігін арттыру қажет екенін айтып, нақты міндет қойды. Ал мұндай жаңа жобалар белгіленген мақсатты жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Биыл біз 10 нысанның құрылысын бастадық. Бұл заманауи сүт тауарлы фермалар. Ал келесі жылы тағы 15-ін салуды жоспарлаудамыз. Сондай-ақ жыл сайын тұрақты түрде 2 ірі бордақылау алаңынан іске қосуды көздеп отырмыз.
производительности труда в 2,5 раза. Еңбек өнімділігін 2,5 есеге арттыру, жүзеге асыруға болатын жоспар. Сіздің баяндамаңызға сүйенсек, менің ойымша бұл тапсырманы орындауға болады. Тек істі дұрыс қолға алуға жет. Ал алға қойған міндеттерді орындай алмасақ, экономикамыз тұрақты алға баса алмайды. Ауылда өмір сүру үшін ең бастысы жайлы баспана мен жеткілікті мөлшерді жалақы болуы қажет. Соңғы 3 жылда солтүстік өңірде ауылды жерлерде салынып жатқан баспаналардың саны 2 есеге өскен. Биыл мамандар 800-ге жуық тұрғын жай тұрғызуды жоспарлап отыр. Өткен жылы осы үйлерге жұмыс күші басым аймақтардан 2000-нан аса адам көшіп келді. Оңтүстіктен қоныс аударған ағайын жұмысқа орналастырылып армандаған баспанасына қол жеткізген. Іссапар соңында Қасым Жомарт Тоқаев тұрғындармен жүздесіп хал жағдайларын сұрады. Осында қарасы Валиханов аудан Қайрат ауылдық округінде әкім болып жұмыс істеймін. Негіз сол жерде өзім туып өскен, ол ауыл осы жерден 550 шақырым жерде тұр. Өзім туып өсіп, сол жерде акиматта жұмыс істеп жүрмін, специалист болып, сол жерден болашаққа түстім. Англияның Уорвик университетін бітірдім, сосын министрлікте жұмыс істедім. Бір жыл, екі жыл оқыдым. Бір жыл магистратура оқыдым. Сосын министрлікте жұмыс істедім, мәдениет және спорт министрінде 2 жыл жұмыс істедім, болашақтан кейін, одан кейін ауылға келіп, мен биыл 3-ші жыл болып қалды, әкім болып жұмыс істеп жүрмін. Люди с мест обращается к главе государства. Ел азаматтары жергілікті мәселелер бойынша президентке немесе үкімет басшыларына жүгінбеулері тиіс. Бұлай болған жағдайда облыс, аудан мен ауыл әкімдерінің не қажеті бар? Өз жолдауымда айтқанда енді әкімдерді тұрғындар өздері сайлап, сол адамға шағымдарын жеткізетін болады. Жалпы облыстың инвестициялық ахуалы туралы айтатын болсақ, осы жылдың 8 айында бұл саладағы өсім 14,5% құрады. Солтүстік Қазақстан облысы ауыл шаруашылығында көш бастап өнеркәсіптің жаңа салаларын игеруде. Айта кеткен жөн, өңірде IT бағытты даму үстінде. Былтыр Петропавлдағы Киров атындағы зауыт компьютер құрастыруды қолға алған болатын. Қазіргі күні мамандар заман игілігінің 5000 данасын жинап үлгерген. Саят Әлмек, Бердімұрат Баймұқан, муниципалдық телеарна. Солтүстік қазақстандық кәсіпкерлерді қолдау антикор орталығында адал бизнес атты диалог ұйымдастырылды. Жиында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің жергілікті департаментінің мамандары, билік өкілдері мен іскер жандар бизнес саласында туындайтын мәселелер жайлы сөз қозғады. Тағы бизнес пен инвестицияны қорғау жобасының жүзеге асырылу барысы жайлы да айтылды. Мемлекеттік құрылымдардың кәсіпкерлік қызметке кез келген заңсыз араласуы, бизнесмендердің жұмысына кедергі келтіру мемлекетке қарсы жасалған ауыр қылмыс ретінде бағалануы керек. Кәсіпкерлер шенеуніктер тарапынан заңсыз қысым көрсе, бірден прокуратура органдарына жүгінгені жөн. Елде кәсіпкерлерді қолдауға арналған бағдарламалар баршылық. Солардың ірілерінің бірі бизнес пен инвестицияны қорғау жобасы. Оның аясында әскер азаматтар тап болған мәселелер шешімін табады. Мәселен, биыл 8 солтүстік қазақстандық аталған жоба аясында арнайы құжатқа қол қойып, антикор орталығының өкілдерімен бірлесіп жұмыс істеу жайында келісім жасасқан. Protecting Business and Investment жобасына егер қосылса, келісімге қол қойса, ол өзінде дұрыс заңды бұзбай, өзінде дұрыс ұстауға біз шақырамыз оларды. 10 факт тіркелді осы заңсыз қолсуы бойынша. Оның ішінде көбінесе бұл ветеринария саласында жол бақылау инспекциясы екі фактілер тіркелген болды. Және де полиция, ішкі істер жаңағы органдарының қызметкерлеріне қатысты көбінесе бұл салада тіркелді. Енді кейбір жаңағы газтың қызметіне де байланысты, мысалы кәсіпкерлердің өздері де жаңағы өзін парасатсыздап өздері де мысалы пара бергендігі анықталды. Жиын барысында жергілікті кәсіпкерлер толғандырған сұрақтарын қойып жауабын алды. Қағаз, қаңылтыр, шыны секілді тұрмыстық қалдық қабылдаумен айналысатын Петропавлдық кәсіпорынның қосындары базар аумағында орналасқан. Карантин күшейтілген кезде үлкен сауда орындарымен қоса бұлардың кеңселері де жабылады екен. Татьяна Рудь қайталама шикізат қабылдайтын қосындарының жұмысын тоқтатпау туралы сұрай келіпті. Мы не продаем, мы наоборот. Тұрғындар қайта өңдеуге жарайтын тұрмыстық қалдықтарды өткізіп ақша алады. Бұл оларға да пайдалы емес пе? Пункттерде санитарлық талаптардың барлығы сақталған. Карантин кезінде олардың жабылмағанын сұраймыз. Бұл індеттің таралуын тежеу мақсатында қабылданатын шара. Қосындарыңыз адам көп жиналатын жерлерде орналасқан. Есесіне карантин кезінде сіздердің ең ірі деген кеңселеріңіз жабылмайды ғой. Егер мүмкіндік болса, дамыған елдердегі секілді пункттеріңізді қоқыс полигондарының жанынан ашуға болады.
Бұл мәселені жергілікті билік өкілдері алдағы уақытта мамандармен кеңесіп, қарастыратынын айтты. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна. Хайтек стиліндегі ұрлық. Жергілікті тәртіп сақшылары көріктердің ішін тонап жүрген баугеспені құрықтады. Қолының қыспасы бар адам арам ойын іске асыру үшін ең заманауи құрылғыны пайдаланыпты. Ол машинаның автодабыл кодын алып тастайтын затты қолданған екен. Мұндай факты жайлы 4-ші қыркүйекте полицейлерге Петропавл қаласының тұрғыны шағым түсіреді. Оның көлігінің ішінен 150 мың теңге салынған әмиян жоғалыпты. Оқиға орнына құқық қорғаушылар жетеді. Сонда олар есіктердің бұзылмағанын көреді. 4 күн өте сала қалада осыған ұқсас тағы бір жайт тіркелген. Іздестіру шараларының нәтижесінде 56 жастағы күдікті қолға түсті. Ұсталған ер азамат Қызылжар ауданының тұрғыны. Баугеспе бұрында ұрлық жасап істі болыпты. Қазіргі күні ол уақытша ұстау изоляторында отыр. Полицейлер тоналған дүниенің жартысын иелеріне қайтарған. Сондай-ақ мамандар ұрлықшының көмекшісіне айналған құрылғыны тәркілепті. Бүгін Петропавлда милиция полковнигі Владимир Богдановичтің құрметіне мемориалдық тақта ашылды. Жерлесіміз ішкі істер органдарында 35 жыл бойы қызмет атқарып, қылмыспен күреске өзіндік үлесін қосқан. Ескерткіш тақта Владимир Павловичтің өзі кезінде жұмыс атқарған әкімшілік полиция басқармасының ғимаратында орнатылған. Әріптесім Дана Сәлімқызы толықтырсын. Владимир Богданович милициядағы еңбек жолын сонау 59 жыл бастапты. Қазіргі Мағжан Жұмабаев бұрынғы Булаев ауданында ішкі істер бөлімінің учаскілік жедел уәкілі болып жұмыс істеген. Түрлі лауазымда қызмет атқарған жерлесіміз кіші лейтенанттан полковникке дейін көтерілді. Аудандық ішкі істер бөлімінің бастығы болып еңбек еткеннен кейін Владимир Павлович 17 жыл бойы облыстық мемлекеттік автоинспекция бөлімін басқарған. Бүгін кезінде өзі қызмет атқарған ғимарат қабырғасынан оның құрметіне арналып мемориалдық тақта ашылды. Ішкі істер органдарының ардагері Евгений Райтенбах Владимир Богдановичтің қарамағында талай жыл жұмыс істеген. Талапшыл тәртіпті алға қоятын басшы жас маманмен білгенімен бөлісіп, дұрыс бағыт-бағдар сілтей білуші еді дейді. После окончания Карагандинского. Мен институтты бітіре сала Владимир Богдановичтің қол астында жұмыс істеуге келдім. Ол барынша көмек көрсетіп, білмегенімізді үйретті. Біз үшін өте ерекше жан еді. Жұмыс кезінде әрине талапшыл болатын. Қызметкерлеріне ғана емес, өзіне де. Мұндай қасиетті әріптестері сол кісіден үйренді. Мемориалдық тақтаның ашылу салтанатына Владимир Павловичтің зайыбы Светлана Богданович те қатысты. Ол жолдасының еңбегі еленіп, оның құрметіне осындай іс-шара ұйымдастырған жандарға ризашылығын білдірді. Для меня сегодня день наполненный радостью. Бүгін мен үшін өте қуанышты күн, себебі жұбайым 35 жыл бойы отанына адал еңбек етті. Бұл ісі бағаланып жатыр. Бұрынғы әріптестеріне департамент басшылығына алғысымды білдіремін. Владимир Богданович көзі тірі болса, биыл 85 жасқа толар еді. Дана Сәлімқызы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Пандемия сабақ барысын ұйымдастыруға да өз әсерін тигізді. Қалыптасқан тәртіптен алшақтап, қауіпсіздік мақсатында өзге шараларды қолға алуға тура келді. Қазір облыс көлеміндегі 477 мектептің 345-і штатты режимде жұмыс істеуде. Мектеп қабырғасында білім алуға тек бастауыш сыныптарына ғана рұқсат етілген. Қалғаны қашықтықтан оқып жатыр. Жалпы сабақ барысы қалай ұйымдастырылған? Жанна Бесенова баяндайды. Бұл Дарын мектеп лицейінің бірінші асыныбы. Балғындар үзілісте дене жаттығуын жасап жатыр. Ортада 15 шақты бала. Тағы осыншасы түстенген келіп, мына ұл-қыздардың іс-қимылын қайталайды. Ереже осындай. Карантинге балансты қазір сынып екіге бөлініп оқу жатыр екен. Күніне 35 минуттан 4 сабақ өтеді. Сыныпқа білікті ұстаз Жанна Горбудова жетекшілік етеді. Сейчас, чтобы они себя проявляли, то есть. Бүгінде балалармен жұмыс жасап жатқаныма өте қуаныштымын. Оларға ерекше мейіріммен қараймын. Оқушылар сабақ барысына белсенділік танытып, тапсырмаларды бұл жұтпай орындайды. Үзіліс 5 және 15 минутты құрайды. Дәлізде, асханада, сыныпта арақашықтық сақталады. Партада бір оқушыдан отырады. Мектеп табалдырығын бір апта бұрын ғана аттаған ұл-қыздар мұндай тәртіпке үйреніп кетіпті. Олар сабақтарын зор қызығушылықпен оқып жатыр екен. Нам задают всякие. Тапсырмалар қызықты. Сұрақтарға да асыға жауап береміз. Мой любимый урок это. Мен сурет пен математика пәндерін жақсы көремін. Болашақта суретші болғым келеді.
Санитарлық талаптарға қайта оралайық. Білім ұясына кіреберісте температура өлшенеді. Нысан ішінде барлығы маскамен жүреді. Қажетті заттың бәрі бар, дейді Дарын мектеп лицейінің директоры Күлзахира Нұртаева. Біз мектебімізге санитарлық барлық қажетті нәрселерді, заттарды алдық. Соның ішінде санитайзерлер, соның ішінде тепловизорлар, жағы аяқ арналған коврик деп айтамыз. Дарын мектеп лицейінде 45 кезекші сынып құрылыпты. Оларда 600-ден аса шәкірт оқуда. Шамамен тағы осынша бала қашықтықтан білім алуда. Бұл ұл-қыздардың 35-іне уақытша қолдануға мектепте ноутбук пен моноблоктар табыс етіліпті. Жанна Бесенова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Қосымша білім беру навигаторы. Қосыл, оқы, дамы. Осындай тақырыпта жергілікті өрлеу филиалында оқушыларға арналған онлайн жиын өткізілді. Қашықтықтан педагогтар қосымша білім берудің мүмкіндіктерін көрсетті. Онымен қоса тыңдаушылардың назарына оқушылар сарайындағы воркшоп шеберханалары, робототехника, заманауи биотехнологиялар зертханасы, көркем сурет мектебі және басқа да түрлі үйірмелер таныстырылды. Бұл шара оқушылар үшін өздерінің қандай бағытта қызығушылықтары барын анықтау үшін ұйымдастырылып отыр дейді өрлеу орталығының филиалы директорының орынбасары Лейла Алмағанбетова. Сегодня проводим. Бүгінгі іс-шарадан кейін оқушылар бос уақыттарын тиімді пайдаланатын болады деп ойлаймын. Және болашақ мамандықтарын таңдауда батылдық танытатындықтарына сенімдімін. Кеңсе тауарлары, киім-кешек пен компьютерлер, мектепке жол қайырымдылық акциясын ұйымдастырушылар көп балалы және аз қамтылған отбасы балаларын оқу жылының басында сыйлық беріп қуантты. Бүгін Қазақ мектеп гимназиясында кезекті жанұяға қолдау көрсетілді. Алтынай Ғазихан баяндасын. Манап Серікбаев жалғыз басты әке, ол үш қыз бен бір ұл тәрбиелеп отыр. Айтуынша, мектепке жол акциясы көп балалы отбасы үшін әжептәуір қолдау. Бүгін менің балаларыма қысқы куртка, аяқ киім, жеңіл жейде мен оқу құралдары табыс етілді. Бұл заттарды алуға қаладағы бір кәсіпорын басшысы арнайы ақша бөлген екен. Ризашылығымды білдіремін. Қазақ мектеп гимназиясында республикалық мектепке жол акциясы аясында аз қамтылған және көп балалы отбасыдан шыққан 73 оқушыға компьютерлер үлестірілді. Оның ішінде 30-ы жаңа, ал қалғаны мектептің оқу кабинеттерінен беріліпті. Білім ошағының директоры Бұлбұл Ахмади қызының сөзінше, сондай-ақ мектептің кәсіподақ ұйымы атынан екі жанұяның әрқайсына 5000 теңгенің кеңсе заттары табыс етілген. Осы акция барысында қалалық мешіттен екі ноутбук екі отбасына сыйға тартылды. Және де саяжай учаскесінде тұратын жанұяға мектептің 11-ші сыныптың ата-аналары тарапынан 30 мың көлемінде жәрдемақы беріліп, тәтті сыйлықтар берілді. Жалпы облыс орталығында 37 орта мектеп бар. 26 мыңға жуық оқушының 2 мыңға жуығы аз қамтылған және көп балалы отбасылардан шыққан. Бүгінге дейін мектепке жол акциясы аясында 400-ден астам жеткіншекке қолдау көрсетіліпті. Қайырымдылық акциясы қазанның біріне дейін жалғаспақ. Алтынай Қазихан, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Отан отбасынан басталады. Шаңырақтың іргесін бері кетіп, ішін мейірім мен махаббатқа толтыру ата-ананың қолында. Бүгін осыны арқау еткен солтүстік қазақстандық нәзік жандылар қауымы жиын өткізді. Шара барысында жанұялық құндылықтарды сақтап қана қоймай, оны жастардың бойына сіңіру жайында сөз қозғалды. Өзінің өткенін біліп өскен ұл-қыздардың отанға деген сүйіспеншілігі де ерекше болады дейді. Туыстық отбасылық татар башқұрт қоғамдық орталығының мүшесі Зулейха Бекметова. Я расскажу немножко о традициях. Біз көп ұлтты бауырына басқан елде өмір сүріп жатырмыз. Ол қыздарды кішкентай кезінен бастап бір-бірінің діні мен тілін құрметтеуге үйретуіміз қажет. Бақыттың кілті түсіністікте. Бұл өнерліде өнегелі Ғафуровтар жанұясы ұстанатын басты қағидалардың бірі. Елі зайыптылардың шаңырақ көтергеніне 20 жылдай уақыт болған. Бүгінде екі ұл тәрбиелеп отыр. Қыркүйектің екінші жексенбісінде аталып өтілетін отбасы күні қарсаңында шығармашыл жандардың үйіне әріптесі Маржан Қасымбек барып әңгімелесіп қайтты. Өнер десе ішкен асын жерге қоятын Ғафуровтар отбасы солтүстік қазақстандықтарға жақсы таныс. Қайырлы Мырза өңірде домбыраны, ал Назгүл ханым қобызды дәріптеп жүр. Екеуде білген түйген шәкірттеріне үйретіп, өнер колледжінде сабақ береді, әрі облыстық филармонияда еңбек етеді. Шығармашылыққа жаны жақын жандардың өмір жолдары да ұлттық аспаптардың арқасында түйіскен екен. 1999 жылы
Дәрінді мен осы Қызылжар қаласына университетке оқуға түстім. 99 жылы Назгүлдер бұл жаңа консерваторияның жіберуімен осы жаққа жаңа мұғалім болып, қобыз аспабынан мұғалім болып осында келеді. Сол кезде оркестрға барған кезде ең алғаш көрдім. Енді ол кезде бұл кісі мұғалім, мен студент болдым. Сондықтан да біздер енді мынау қарым-қатынасымызды ешкімге білдірмеуге тырыстық. Танысқандарына бір жарым жыл толған соң қос ғашық шаңырақ көтеруді шешеді. Міне биыл өмірі өнермен өрілген жұптың отбасы болғанына 20 жыл толады. Жарасымды жұп бүгінде екі бірдей ұл тәрбиелеп отыр. Үлкені Ғабит 18-де, Нұржігіт 11-де екен. Ұяда не көрсең ұшқанда соны ілесің демекші үйдің кенжесі анасы мен әкесінің жолын қуып, болашағын музыкамен байланыстырғысы келеді. Мен ән айтуды өте жақсы көремін. Сондықтан сол бірінші класстан мен ән айтуды жақсы үйрендім. Менің әкем домбыра тартуға үйретеді. Анам және менің де ағам ән айтуға көмектеседі. Ғафуровтар үшін жания құндылықтары мен қағидалары басты орында. Екара түсіністік болса, кез келген қиындықты еңсеру оңай дейді Назгүл Маштақова. Шаңырақтың ішін қуанышқа толтырып, тату тәтті өмір сүру үшін бірін-бірі тыңдай білу қажет екенін айтады. Әдесем әде бір-бірімізге жауап қайтармай, біреуіміз төмен деп қалып, тоқтап кезінде енді. Солай өз мінездерін, мынау менікі дұрыс, менікі дұрыс деп жастар сөйтіп кетеді, мен сен айтыру жеңу керек та, сол жағынан басымды болған дұрыс деп ойлаймын, әсіресе әйел адам. Отанасының балаларға тәрбие беруде де өзіндік тәсілі бар. Тамақ басына келгенде де ең бірінші балаларға, ең бірінші әкең отырсын, сосын сіздер отырыңдар деп біз солай үйретіп отырам. Бірінші жолға қойып тұрам отбасын. Сол құндылығым ертең осы екі балада бізден жақсы үлгі алса екен деп тұрам. Мысалы, теріс қылықтарымызды көрсетпеуге тырысамыз. Өнерлі жандар отбасы күнін асыға күтіп жүр. Дәстүрге сай бұл күні Ғафуровтар жанұясында мерекелі де берекелі дастырхан жайылып, шағын мейрам ұйымдастырылады екен. Маржан Қасымбек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Кеше кешкісін облыстық филармонияның солисті Светлана Логвиненко жеке онлайн концертін өткізді. Кешті жерлестеріміз Өнер Ордасының Инстаграм парақшасына кіріп, тікелей эфирде тамашалай алды. Петр Чайковскийдің 185 жылдығына арналған концерттік кеште жерлесіміз атақты сазгердің 10-ға жуық туындысын орындады. Тағы бір мәдени іс-шара Светлана Логвиненко және оның әріптестерінің қатысуымен қазан айының соңында ұйымдастырылады. Ол Людвиг ван Бетховеннің 250 жылдығына арналмақ. Ауқымды концертке көрермендерді шақыру жоспарланып отыр. Хочется, конечно, публики. Карантин кезінде үнемі қолда өздерінің жылы лебіздерін білдіретін көрермендерді қатты сағындық. Әрине, онлайн концерттер ұйымдастырылып тұрды. Бірақ бетпе-бет жүздесіп туындыны сахнада орындағанға не жетсін. Көп замай сол күнге де жетеміз деп ойлаймын. Солтүстік қазақстандық Вино Астана Моторс құрамасының мүшелері халықаралық жарыстан жүлделі оралды. Спортшыларымыз Босния және Герцеговина елінде ұйымдастырылған Белград Банжалука додасының жалпы командалық есебінде үшінші орын еншіледі. Сайыстың үшінші кезегінде жерлесіміз Матвей Никитин қарсыластарынан біршама ұзап, жеңіске бір табан жақын тұрған. Алайда мәреге 500 метр алғанда оны өзге велошабандоздар қуып жетті. Келесі күні өзге теріскейлік Глеб Брусинскийдің бағы жанды. Ол діттеген жерге екінші жетті, ал Данил Пронский жалпы есепте жарысты үшінші орынмен аяқтады. Ал бүгінгі айтарымыз осы, жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.